Қостанай облысы, Аягөз ауданы, номер 9-шы Аягөз қалалық аралас бастауыш мектептің 2 В сынып оқушысы Амангелдіқызы Айым. Ильяс Жансүгіров, әнші апама. Майра апай, сіз бе едіңіз өресі асқан, құмар ем әніңізге бала жастан, сайраған үніңізді естігенде, тіл қаттым жастығыма қарамастан. Мен де бір талаптанған ініңізбін, жарт еткен ұшқынымнан жырыңыздың, қабыл ал өлеңменен өзіңізге, тарту ғып жас жанымның гүлін үздім. Сайрап еді керек ұлым жыл құсы кеп, мәз болып қалған жоқ па құрбысы көп. Сіз бізге жат емессіз санаймын мен, Сарадай апамыздың сіңлісі деп. Өнердің қанат қағып төріне сіз шықтыңыз, құрметпенен өрінесіз. Еліме қайтып барам десеңіз де, ұзатқан қызым ыздай көрінесіз. Майра апай, бізді де сіз ұмытпаңыз, көңілді бізге деген суытпаңыз. Көгімде әніңізді қалықтатып, ақ суды тағы келіп құттықтаңыз.